Ал табиғат қорғаушы Greenpeace ұйымы дабыл қағуда. Ауа-райының жылынуы бұрын мәңгі мұз басқан жерлерді игеруге жол ашты. Ал балық аулаудың қауіпті тәсілдері осы аймақтың экологиялық жүйесіне зиян келтіруі мүмкін. Толығырақ келесі материалда. Мұздың қалың қабатымен қорғалған Арктикаға мыңдаған жылдар бойы адамзат әсер етпеген. Мұнда гренландиялық киттер, сойдақ тістілер, ағаюлар мен сирек кездесетін жануарлар мен балықтардың көптеген түрі мекендейді. Ал Баренц теңізінің норвегиялық бөлігінде Greenpeace өткізген жаңа зерттеу соңғы 4 жылда осы аймаққа балық аулайтын кемелер жиі кіретінін көрсетті. Экологтар бұл кәсіпке қарсы емес, бірақ балық аулаудың қауіпті тәсілдері Арктиканың экологиялық жүйесіне зор нұқсан келтіруі мүмкін дейді. Әсіресе теңіз түбін аулар мен сүзіп алу маржандарды құртатын әдіс. Ал маржан жартастары теңіздегі бүкіл жәндіктердің 25%-ның тіршілік ортасы екені белгілі. Теңіз түбі өте күрделі әлем. Мұнда жәндіктердің алуан түрі мекендейді. Жүздеген жыл бойы өсіп өнген қатты маржандар бар. Теңіз түбін аумен сүзіп алу бұл тіршілікті жойып жібереді. Мол олжа іздеген балық аулаушы кемелер солтүстік полюс маңайында кәсіп етеді. Тек Ұлыбритания осы суларды мекендейтін 100 мың тоннадан аса нәлім балығын импорттап жүр. Ал жануарлардың бір буынына тигізген әсер өзге түрлеріне де үлкен зиян келтіруі ықтимал. Мұз басқан Арктикадағы теңіз түбі соңғы уақытқа дейін адам қолынан аман қалған аймақ болып келген. Экологтар бұл аумақты қорғауды талап етіп отыр. Бұл жерлерге Норвегия үкіметі жауапты. Шара қабылдамасақ, бұрын мұз қабатының астында жатқан құндылықтың бәрі құрып кетуі мүмкін. Табиғат қорғаушылардың үніне құлақ салған Ұлыбританияның жетекші сауда жүйелері балық аулайтын ірі компаниялармен осы аймақты сақтау туралы келісімге келді. Алайда бұл мәміле уақытша. Ал Арктикада балық аулау саласын реттейтін әлі бірде-бір заң жоқ. Ернат Қашқанов, Бекболат Тұрмаханов, 24 KZ.